Арка жырчыларыбызда эфирде Постскриптум студияда Бакыткүл Түлөхан кызы. Алаякты кылмыш жасаучылар айылын жыймауда. Бүгүндө аңгал жандарды алдап, өзгенин каржысын кымкыратындар бирөөгө несие алгыздырып, оңай жол менен олжалы болатындар катары көбөйдү. Алаякты кылмыштардын казыркы сипаты жайында сөз этейик студиябыздын конагы Караганды калалык полиция башкармасынын криминалдык полиция бөлүмүнүн ага жедел өкүлү полиция капитаны Садыков Дастан Талгатулу. Дастан Талгатулу, студиябызга кош келипсиз, салеметсизби? Кайырлы күн. Дастан Талгатулу, жалпы кандай да бир кылмыш түрлөрүн мына сандык межеде зерделеп белгилеп отурабыз го. Энди былтыркы жыл менен салыштырганда статистикалык мәлімет келтіріп, алаяқтық қылмыстардың қай түрі артып отырғанына тоқталсаңыз. Иә, бүгінде алаяқтар өте көп бізде. Бұл біз алаяқтарды айта кететін болсақ, біз негізі екіге бөлеміз. Бұл жалпы алаяқтар болып саналады, және де интернет алаяқтары болып саналады. Қазіргі кезде ең көп тараған бұл интернет алаяқтары. Себебі бұл қазір интернет технологияларының дамуына байланысты және тағы да айта кететін болсақ, онлайн сатулардың көбеюіне байланысты интернет алаяқтары өте көп тарауда. Бұның жанағы өз ішінде бірнеше түрге бөлінеді. Статистикаға бағынатын болсақ, 2021 жылы 1136 тіркелсе, 2022 жылы 1002 қылмыс тіркелді. Ал биылғы жылы 2023 жылы осы 15 күн қаңтар айының 15 күніне сәйкес 34 қылмыс тіркелді бізде. Бұл жалпы алаяқтық қылмыс па әлде интернет алаяқтығы? Бұл интернет алаяқтығын айтып тұрмын мен. Егер интернет алаяқтығын былтырғы жылғымен осы 15 күнін салыстыратын болсақ, 56 қылмыс тіркелген 2022-де, ал 2023-те 34. Бұл 47%-ға біз төмендедік сәл. Бұл енді біздің барлығымыздың жаңағы жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой, сол секілді барлығымыздың істеген жұмыстарымыздың арқасында сәл төмендеттік. Бірақ та біз айта алмаймыз, бұл қылмысты біз толығымен жойдық деп. Әлі өте көп таралуда. Дегенмен жай-жайдан жылдан жылға біз төмендеп келе жатырмыз. Интернет алаяқтығы дегеніміз ғаламтордың әр жағында отырып, ғаламтордың әр жағында отырып, жандарды алдау ғой. Алдау. Қаржы алғыздыру, несие рәсімдету. Несие рәсімдеу, онлайн тауарларды сатып алу, банк қызметкері кейпінде қоңырау шалу біздің азаматтарға. Және де осы соңғы жылдары көп тараған түрі бұл инвестиция. Әр түрлі жобаларға, биржаларға ақша салу, тиімді ақша салып, соны көбейту. Бұл негізі бұл қазіргі таңда біз айтатын болсақ, бұл негізінде бар бұл мәселе, инвестиция деген. Бірақ та бұл біздің жаңағы алаяқтар әртүрлі хабарламалар қойып интернетте біздің азаматтарды қалай алдайды. Бұлар бұл түрін түсіндірген кезде екі есе ақша көбейту, тез ақша табу деп солай түсіндіреді. Ал шын мәнінде инвестиция деген ол төмен пайызда ақша табу. Ешқандай жұмыс атқармай, ақшаны салып қойып, жаңағы акциздарды немесе бағалы қағаздарды сатып. Заңды түрде бұл қолданыс та, бұдан пайда табатындар да бар. Бірақ енді қыруар қаржы тауып сондай бір. Иә, алаяқта тез уақытта көп ақша тапқызамыз деп уәде беріп, жаңағы біздің азаматтардың ақшаларын көп алуда. Бұл ең көп тарағаны осы қазіргі таңда. Осы ретте адал жарнаманы арам пиғылда пайдаланып жатқандар. Пайдаланып жатыр, иә, өз ойларын. Және де бізде бұл интернет алаяқтығынан бөлек, бізде қазір қаламызда жай алаяқтар да көбеюде. Ол жаңағы біздің үйлерге келіп, үлкен біздің әке шешеміз, апа әжелеріміз тұратын үйлерге келіп, жаңағы су әртүрлі фильтр дейміз ғой, мынау қазіргі үйде қолданып жүрген сондай заттарды орнатамыз деп келіп, ақшаларын алдап, ақшаларын алып жүрген сәттер де көп кездеседі ондайда. Олар да және де туысқаны немесе досы ретінде де әртүрлі WhatsApp, басқа да желілерде жаңағы хабарлама жазып, біздің азаматтарға ақшаларын алып жымқырып қойып жатқан кездері де өте көп кездеседі. Яғни қаржыға мұқтажбын, осындай қиын жағдайға тап болдым деп хабарлама жібереді. Негізі жаңағы ауырып жатырмын, немесе қарызға бере тұрш деп жаңағы суретін, жаңағы досының суретін қойып, немесе туысқанының суретін қойып ақша сұрауда. Және де біздің бұл кейбір азаматтар, арам ойлары жоқ азаматтар жаңағы ақшаларын жіберіп қойып жатқандар да бар. Енді бұндай алаяқтарды біз әрине біз ұстап, бұларды анықтап ұстап, жаңағы жауапкершілікке тартып жатырмыз. Ал жаңағы алдында айтқан интернет алаяқтықтарын ол енді қиындау болады. Өйткені олардың жартысы біздің Қазақстан Республикасында болса, оларды біз анықтап ұстап жатырмыз. Ал жаңағы Ресей Федерациясы, басқа әлемнің
кез келген жеринде жана Украинада өтө көп кездеседи. Буган жанагы бир мисал келтире кететин болсам, мисал дегенде биздин Казакстан Республикасынын ички иштер министрлиги Украина мемлекети менен бирлесип отуруп операция жасаган жанагы болсо адамдарды интернет алаяктарын устауга. Булар жана Украина элинде 40 адам жумуш иштейтин орталык дейбиз го, орталыкты ұстап, жаңағы жауып, барлығын жауып кешілікке тартты. Оның ішінде 32 адамды ұстады, әлі 8 адам ұсталмады. Бұл бір сондай ауқымды операция болған екен. Ауқымды операция екі елдің бірлесе отырып істегені. 45 компьютер жерде тәркіленді, 24 ұялы телефон, 30-дан аса біздің Қазақстанның карточкалары, жаңағы біздің әртүрлі банктардың, сосын эмблемалар әртүрлі жаңағы знак дейміз ғой, жаңағы біздің Қазақстанның ұлттық банкісінің знактары, ұялы телефон нөмірлері, көп заттар тәркіленіп, үлкен бір жұмыс жасалды. Байшықтанда алаяқтар ордасы әшкерленді. Әшкерленді, иә. Бірақ енді бұнда енді Украинада шоғырланған ол алаяқтар қайырын азаматтар? Украинаныкі. Украиндықтар бұлар. Сол жерде ұсталғандар. 32 адам ұсталды, қазір міне тергеу әрекеттері жүргізіліп жатыр. Бұл соңғы 2022 жылдың соңында, 90 айында ұсталды бұл. Бұл топ. Бұл топ сонда жердің шалғайлығына, басқа елді, басқа мемлекеттігіне қарамастан, ұялы байланыс арқылы кез келген адамды арбауларына түріп отыр ғой. Олар жаңа мен айта кететін болсам, бір затты ұмытып барам. Бұлар ақшаны біздің азаматтардан алдап алған кезде, біздің азаматтардың нөмір шоттары мен әртүрлі карточкаларын қолданған. И осы біздің осы жақтағы азаматтар Қазақстан Республикасының оларға көмектескен. Бірақ оларды біз жауапкершілікке тарта алмаймыз. Неге десеңіз, олар білмеген ақша қалай. Олар ойлаған жаңағы интернет дүкендерге жұмысқа тұрдық деп, и оларға былай түсіндіргенде, сіздерге ақша келіп түсіп отырады шоттарыңызға, бізге мынандай басқа шотқа аударып отырыңыздар, өздеріңіз 1%, 2%, жаңағы 5% әртүрлі сомада. Жәбірленуші басқа. Ақшаны жіберуші басқа, ол да Қазақстандық. Иә, ол Қазақстандық. Сол жаңағы Украинаға жіберіп отырған. Ол да білмейді, бұл қылмыс екен. Иә, бұл қылмыс екенін білмеген. Олар ойлаған жұмыс істеймін деп жүр. Жұмыс істеймін деп ойлап жүрген. Сондай азаматтар да көп. Өйткені бұл жаңағы біздің азамат ақшалар бірден жаңағы Украина еліне аудармаған. Біздің осы жақтың шоттарына аударған жаңағы жұмыс сонда енді жұмысқа қабылдандым деген жаңағы тұлға, жаңағы азамат сонда қандай да бір табарды өткізіп отырған ба? Әлде қалай оған келіп түскен ақшаны ғана аударып отырған ба? Иә, оған айтқан біз интернет дүкенбіз, біз өзіміз сатамыз, біздің курьерлеріміз жаңағы жеткізеді тауарды, тек қана сіздің шотыңызға ақша келіп түседі, соны сіз бізге жіберіп отырасыз. Сіздің шотты ғана қолданамыз. Иә, сіздің шотыңызды ғана қолданамыз деп сөйтіп түсіндірген. Ол адамдар ойлаған жұмыс істеп жатырмын деп. Енді оны қазір тергеп тексеріп жатыр барлығын. Ну, енді арасында, может, білгені де бар шығар, білмеген. Бірақ енді олар көп жағдайда білмей қалып жатыр. Дастан, енді қараңызшы, осы адамдарға қандай да бір жауапкершілік болады ма? Қылмысқа қылмысы енді айтқанда енді әріптес болып тұр ғой. Иә, негізі бұлар енді оларға қандай шара қолданылады? Бұл мәселе бізде бұрынғы кезде жаңағы біздің заңымызда ондай деген ондай қарастырылмағанын. Енді осы қазір жаңа жобада біз жаңағы хат жібердік жаңағы Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы мен ішкі істер министрлігіне. Осыны үкімет бойынша қарастырылып жатыр. Былайша айтқанда енді жұмыс істеймін деп отырған адамды сорлап қалайын деп отыр ғой. Шындығында ол адам одан ешқандай пайда таппаған. Жоқ, ол жерде жалақысын ғана алып отырған, иә? 1% жаңағы өзінің пайызын ғана алып отыр. Пайызын ғана алып отырған, бірақ бұл алаяқтық екенін білмей. Білмей алып отыр. Опық жеп отыр ғой енді былайша айтқанда. Енді бұған қарастырылып, заңдар қазір өзгертілуге енді хаттар жолданды. Енді алдымыздағы жылда мен ойлаймын бұл шешіледі деп. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгінгі бағдарламамызда алаяқтарға алданып қалмау жолдары, алаяқтық қылмыстардың бүгінгі түр сипаты жайында әңгіме өрбітудеміз. Студиямыздың қонағы Қарағанды қалалық полиция басқармасының криминалдық полиция бөлімінің аға жедел уәкілі Дастан Талғатұлы. 2021 жылы бізде ең көп тараған түрі несие рәсімдеу болды. Несие рәсімдеуді енді Аллаға шүкір деймін, біз бұл проблемамызды біз жойдық қазір. Қазіргі таңда микрофинанстық жаңағы ұйымдар әрбір адамға жеке куәлігін көрсеткен адамға жаңағы несиені бере бермейді қазіргі кезде. Бұрын бере берді барлығына. Қазір уже биометрия дейміз, түрлерін сұрайды. Сондай-сондай біз өзгешеліктер енгіздік. Ішкі істер министрлігі мен бас прокуратура. Біз қазіргі кезде айтатын болсақ, біреу де тіркелген жоқ.
Онлайн несие жеке куәлікпен барып, біреудің атынан несие ала беруге болады. Қазір фото дәлел керек. Фото дәлел, бейне дәлел керек. Соның барлығын бұл проблеманы шешкен мен ойлаймын, жаңағы алдағы проблемаларды да алдағы барлығымыз бірігіп шешеміз деп ойлаймын. Қалай дегенмен бұл ретте міне осындай насихат жұмыстары барысында азаматтардың да сақтық танытуы ерекше маңызды болып отыр. Маңызды. Бұрынғыдай емес, халық көңіл бөле бастады, ақпараттарын жібермейді. Бізде барлығымыз әртүрлі жаңа жұмыстар жасап жатырмыз. Жаңғыз біздің мемлекеттік орган емес, бұл жерде акимат та бар, прокуратура, ішкі істер министрлігі жаңа айтып отқандай. Біз әртүрлі жаңағы бейне роликтер, жадынамалар, буклеттер таратып, үлкен ірі сауда үйлерде, далаларда жаңағы аудиороликтер естіртіп жатырмыз. Және де үлкен ұйымдарға барып, өзіміз түсіндіру жұмыстарын, қандай түрлері бар, қалай жасалатынын барлығын түсіндіріп айтып жатырмыз. Барынша біз барлық халықты қамту үшін, чтоб барлығы білу үшін осы мәселені. Дастан енді Украина жерінде ұсталған жаңағы алаяқтар тобырына қатысты. Әзірге зерттеу тергеу ісі ғана жүріп жатыр. Олар тарапынан қанша біздің қазақстандық, нақты біздің Қарағанды қаласынан қанша адам зардап шеккеніне қатысты мәлімет бар ма? Жоқ, нақты солардан. Жоқ, осы жаңа соммаға деген. Бұл мәлімет әлі бізде жоқ. Қазір ол адамдар қамалды және де жаңағы шоттарға жаңағы әртүрлі бұл жерде біздің ғана шот емес, жаңа Украина мемлекетінің шоты да бар ғой. Сондықтан республикалық деңгейде бұл қазір әртүрлі жаңағы запрос дейміз ғой, жолданып жатыр. Қазір енді мен ойлаймын, Алла жаса алдымызда уақытта бұның бәрі белгілі болады. Қанша шығын келтірілді и қай жерлердің азаматтар екені. Олар әлі белгілі емес бізге. Осы ретте айтып өттіңіз, үйлерді аралап, қандай да бір тауарды ұсынып та алаяқтық жасайтындар, жай алаяқтық қылмыстар да бар деп. Осы жай алаяқтық қылмысқа кімдер барып жатыр көп жағдайда? Бұрын соңды істі болған адамдар ма? Иә, бұл жерде көбінесе әлде жұмыссыздар ма? Қандай контингент? Бұл жерде контингент ең бірінші бізде жаңағы мынау нашақорлықпен қатысы бар адамдар. Оларға күнделікті ақша керек қой. Сол адамдар қазір көп ұсталынып жатыр. Біздің есебіміздегі бар өзіміздің адамдар, бұрын сотты болған сондай азаматтар. Көбінесе бұрын істі болған адамдар жай алаяқтыққа барып жүр. Жай алаяқтыққа барып жүр. Сол жай алаяқтықтың қазіргі түрі, қазіргі сипаты қандай? Жай алаяққа келетін болсақ, жаңа мен алдында айтып кеттім, көбінесе біздегі тіркеліп жатқандар жаңағы су фильтрлерін, өзіміздің ішетін судың фильтрлерін орнатамыз деп. Әлі де сол тұтынушылар көп, және де осы жолда алаяқтар көп кездесіп жатыр бізде. Одан бөлек жаңағы айта кеттім мен WhatsApp желісінде жаңағы туысқаны дос ретінде жаңағы әртүрлі хабарламалар жіберіп, ақша бере тұршы маған қарызға немесе ауырып қалдым деп дегендер де бар. Енді телефонды қайдан алады сонда ол алаяқтар? Бұл алаяқтар. Енді мысалы мына адамның туысқанына осындай қиын жағдайға тап болдым, ақша жібер деп біреудің туысқанына шығу үшін. Ол білу керек қой жаңағы туысқандарды. Бұл жерде көбінесе өзінің достары жаңағы бізде әлеуметтік желілер көп қой, қазір Одноклассник деген, ВК дегендер көп, Twitter, Facebook деп айтамыз. Сол жерлерде жаңағы достары болады ғой, друзья деп белгіленген өзі парақшасы болады ғой, әр адамның өзінің жолдастары. Сол жолдастарынан әрі келесі жолдастарына өткенде жаңағы адамдардың нөмір телефондары, жаңағы адамның аты жөндері, қатынастары тұрады, иә, досы екенін. Содан олар біліп алып, солай жазып олар көбінесе солай шығып жатыр. Арасында өзі бірге араласатын адамдар да бар. Өзінің досын өзі жаңағы алдап ақшасын алып телефон сыртынан өз досын өз тонап жатқандар бар. Иә, ондайлар бар. Өз танысын. Иә, өзінің танысын. Енді ұсталды ма сондай адамдар? Иә, ондай адамдар көп біздегі ұсталынып жатқан. Статистика бойынша айтып өтіңіз, қанша адам осындай мәселен істі болып жатыр? WhatsApp желісі арқылы маған ақша керек деп біреудің атынан ақша алып пайда тауып жүрген. WhatsApp желісі бойынша бізде, мен бұны қазір биылғы жылға айта алмаймын, бұны былтырғы жылы 2022 жылы 78 факт сондай болды. Бұл Қарағанды қаласы бойынша. Қарағанды қаласы бойынша. Енді айтарлық жоғары көрсеткіш қой былайша айтқанда. Көп бұл әжептәуір кездесетін ең көп тараған түрі. Ал су деген ол жылдың соңына қарай басталған жаңағы түрі алаяқтың. Ол мен жаңағы бізде 24 қылмыс тіркелді. Су фильтрлері деп Қарағанды қаласы бойынша. Яғни 24 оқиға бойынша азаматтар жәбір көріп қалды. Жәбір көріп қалды. Үй жағдайында. Сонда фильтр сынғанда қалай, үйге кіріп біреуді тонап кете ме, әлде ақшасын алып қоя ма? Үйге кіріп ақшаны алып кеткен жерлер де болды бұл жерде. Фильтр әкеп беремін. Иә, фильтр әкеп беремін, орнатамыз деп. Және де фильтрді әкеліп қойып, жаңағы фильтрін ауыстырам деп, бірақ шын мәнінде фильтрін ауыстырмағандар бар.
filтер су фильтрін қойған, бірақ фильтрін ауыстырам деп ақша алып кеткендері де бар. Немесе жаңағы барлық яғни арзан қол фильтр қоя салады да, қымбатына әкеп берем деп ақшаны қалтасына салып, ақшасын салып алып кеткендері де бар. Әртүрлі. Енді ондай қылмыстарды дәлелдеу қиынға соқпай ма? Өйткені енді қалай дегенмен ол мысалы келісім құжатында мен осы фильтрді әкелдім, мен орнаттым, бұның бағасы мынадай деп. Енді олар кей кезде келісім шарт толтырып алады ғой. Құжат, келісім шарт бәрін толтырады. Бұл жаңағы келісім шартта өз қолымен үйінде жаңағы компьютермен істелінген келісім шарт ешқандай заңдық күші жоқ. Оны үлкен кісілер ойлайды. Жаңағы оққан кезде жалған келісім шартты сіздер көргенде оның қылмыскер екенін нақ дәлелдеуге болады ғой. Дәлелді дәйегімен сіздердің назарда. Ол уже белгілі болады ол кезде. Көп жағдайда бұрын соңды істі болған нашақорлар дейді. Нашақорлар бұл жерде көбінесе кездесетін сондай есепте тұрған біздің базамызда есепте тұрған адамдар. Дастан Талғатұлы жалпы осы алаяқтық қылмыстардың белең алып жатқанын, қазірде түрленіп жатқанын әр түрлі бағытта айтып жатыр, сіздердің мамандар да айтып жатады. Дей тұрған мен алаяқтардың арбауына түсіп қалмау үшін азаматтар қандай мәселелерге назар салғандар жөн? Мәселен, қаржыны біреуге алып бермеу үшін үй жағдайында жаңағы мысалы су фильтрін алам деп одан опық жеп қалмау үшін не істеу керек азаматтар? Және алаяқпен бетпе-бет мысалы жүздескен жағдайда сіздерге хабарласу керек пе? Қалай әрекет еткендер жөн? Әрине, бұл жерде насихат үгіттей жұмыстарын барынша жұмыс істеу керек, көбейту керек бізге. Бұл жерде мен халыққа айтарым, жаңағы жай алаяқтарға келетін болсақ, бейтаныс белгісіз адамдарды үйіне кіргізбеу, жаңағы адамдарды бірінші тексеріп алып, ақшаны сосын барып қана жіберу керек та, жаңағы затты келіп орнатып, су фильтрі болсын және де басқа затты болсын, жаңағы істеген соңында ғана ақшаны беру керек. Істемей жатып, келісіп, ақшаны аударып, елеп, қолына ұстатып жіберуге болмайды бейтаныс адамдарға. Екіншіден, тауарлар сатып алу кезінде де жаңағы айтып атым, ақшаны бірден жібермеу керек. Бірінші көріп, дәлелденіп алу керек, шын мәнінде сол тауар бар ма, сол адам бар ма екенін. Сосын жаңағы интернет алаяқтығына келетін болсақ, банк кейпінде қызметкер болып звондаса, егер біздің алаяқтар бұл азаматтарға, ол кезде ол алаяқтармен сөйлеспеу керек. Телефонды тоқтатып, жаңағы банк бөлімшесіне хабарласып, жаңағы айтып тұрған затты шын мәнінде солай болып жатыр мекенін, жаңағы өздерінің қысқа нөмірлеріне звондап банктерге біліп жағдайын бәрін түсінген дұрыс. Ал жаңағы қоңырау шалған адаммен сөйлеспеу керек. Қалай дегенмен банк мәселесі телефон арқылы шешілмейді ғой, қандай жағдайда? Әрқашанда олай шешілмейді. Және де әртүрлі сілтемелер жіберетін сайттарға, ол сілтемелерге тоже кіріп, әр жағынан жаңағы әртүрлі жаңағы келісімдерге қол қойып, немесе келісім жасап, немесе тауар сатып алуға болмайды. Әртүрлі сілтемелерге өтуге болмайды. Бұл өйткені жалған сілтеме деп айтамыз қазір. Сондай жалған сілтемелерге өте көп жасап, адамдардың ақшаларын алдап алып қойып атқан сәттер өте көп. Үй жағдайында, алаяқпен бетпе-бет жүздесіп қалған жағдайда. Мәселен, сіз біліп тұрсыз, сізді мысалы су фильтрін жаңағы су сүзгісін орнатамын деп үйіңізге келіп, сізді алдап ақшаңызды қармап кетейін деп тұрғанына сіз енді іштей болса да сезіп тұрсыз, қалай әрекет еткендер? Бірден полиция бөліміне хабарласу керек па? Күдік туындаған жағдай. Күдік туындаса енді шын мәнінде біз полиция ішкі істер министрлігі біз жаңағы бізге арыз келіп түсіп, іс қозғалғанда ғана жұмыс істейміз ғой. Біз сіз ішіңізден егер ойласаңыз, күдік туып тұр деп. Енді ондай сәтте бір күмәнді адам мысалы үйіңізге келіп тұр, иә. Әрине болады. Полиция қызметкерін шақыртып тексертуге болады. Но бірақ біз ол адамды алып кетіп, әрі қарай ол кісіні жауапкершілікке тарта алмаймыз, сіздің арызыңыз түспегенше. Қалай дегенмен шағым болу керек, арыз өтініш жолданбайды. Шағым болу керек, бәрі заңды болу үшін. Бірақ енді ол мысалы жай қоңырау соқтың, бұл кісі алаяқ болмады, неге бұндай кезде бізге хабарласасыздар деген ондай полиция маман тарапынан ондай болмайды. Қандай жағдайда күдік туындаса, азамат өзін қорғай алады. Біз келіп, ол затты тексеріп, сізден арыз аламыз. Егер ол жаңағы дәлелденсе, шын мәнінде алаяқ екенін, онда ол жауапкершілікке тартылады ол адам. Дастан Талғатұлы, қазірде технология қарыштаған заманда нөмірді ауыстырып, қоңырау шалушылар да көбейіп кетті деген сондай бір ақпараттар бар, осыны нақтылап өтсеңіз. Иә, бұл шын мәнінде қазіргі кезде өте көп тараған түрі. Жаңағы айтып кеттім ғой, банк қызметкері кейпінде бізге звондайды деп, қоңырау шалады деп. Сол кезде бұлар жаңағы телефон нөмірін ауыстыру бағдарламасын пайдаланады.
Бұл көбінесе жаңағы Украина мемлекетінде көп тараған, бұл сол жақта шоғырланған бұл заттар, бұл бағдарлама. Мысалы, маған звондайтын қоңырау шалатын болса, сіздің номеріңіз менің ұялы телефонымнан шығып тұрады, мен ойлаймын, сіз звондап жатырсыз деп. Танысым? Қоңырау, иә, танысым деп ойлаймын. Бірақ шын мәнінде ол басқа адам. Кейін біз ол адамды алып шығып тексерген кезде, ол адам шын мәнінде қоңырау шалмағаны көрінеді. Бұл жаңағы қазір біздің технологияның дамыған заманында сондай бағдарламалар шын мәнінде кездеседі. Мысалы, жәбірленушінің танысының нөмірі де шығып тұруы мүмкін. Иә, ол нөмірі де шығуы мүмкін. Немесе жаңағы банктің біздің қысқа нөмірі. Қазақстандық басқа нөмірі де шығуы мүмкін. Банк тарапынан белгіленген, нақтыланған заңды нөмірі де көрсетілген. Заңды нөмірі де қысқаша жаңағы қалмау керек қой. 4 сандық шын нөмірі де көрінуі мүмкін. Кез келген нөмірді қойып, олар қоңырау шала алады. Сондай бағдарлама қазіргі таңда бар. Сондықтан біреуі қоңырау шалып сізге айтатын болса, бірден оған сенбеу керек. Ол мәліметті тексеру керек. Жаңа мен айтып кеттім ғой, телефонды қойып, банкке немесе басқа жаңағы туысқаныңызға қоңырау шалып, сол мәліметті тексеріп алып, содан кейін ғана бір шешім қабылдау керек. Дастан Талғатұлы, бүгінде мынау қоғамды алаңдатып отырған жалпы кез келген тұрғын үшін қауіпі басым алаяқтық қылмыстар жайында. Олардың бүгінгі сипаты бүгінде алданып қалмау. Жолдар жайында барынша мағлұмат бергеніңізге алғысымды айтамын. Рахмет. Хабарымыз осымен тәмам. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қарағанды қалалық полиция басқармасының криминалдық полиция бөлімінің аға жедел уәкілі полиция капитаны Садықов Дастан Талғатұлы. Келесі эфирде жүздескенше күн жақсы болсын.